Оралдық еріктілер жұмыстарын ширата түсті. Бүгін Ақжайық шеберлер қаласы жобасының белсенді мүшелері қоғамдық көліктердегі жүргізушілер мен жолаушыларға тегін бетперде таратты. Келесі сюжетте. Бүгінгі таңда медициналық бетперделер қат дүниеге айналды. Бар болса құны қымбат. Елімізде төтенше жағдайдың жариялануына байланысты тұрғындардың бетперде киіп жүруі талап етіліп отыр. Осы мақсатта еріктілер қолдан тігіп халыққа таратуды жөн көрген. Ақжайық шеберлер қалас жобасының мүшелерінің қайырымдылығы көпке үлгі боларлық. Бұл жалғасады, ары қарай жалғыз басты аналарға, сонымен қатар көп балалы аналарға, инвалид балалары бар аналарға жаңағыдай біздер үлестіреміз деген ойдамыз. Әрине, біздің ресурстарымыз шектеулі. Егер біздерді жаңағыдай мата сататын кәсіпкерлер қолдайтын болса, біздер жаңағыдай тегін тігуге әзірміз. Қоғамдық көлік қызметкерлері әр айналым сайын зарарсыздандырып, сақтық шараларына ден қоюда. Көліктің іші мұқият жуып сүртіледі дейді олар. Да, мы на одной конечной там вот жолдежи. Әсіресе соңғы кездері көлік тазалығына аса ден қоюдамыз. Бұл жұмыстар күнделікті міндетке айналды. Еріктілердің тегін бетперде таратуы өте дұрыс болған, сол үшін алғыс айтамыз. Ақжайық шеберлер қаласы жобасының мүшесі, көп балалы ана Жарқынай Есілбаева өзі сияқты қайырымы мол жандармен бірге бір тәулікте 100-ден астам бетперде тігіп, игілікті іске мұрындық болды. Тігіншілер түрлі түсті маталарды да арнайы таңдап сатып алған. Өйткені түрлі түсті немесе гүлді маталар тұрғындардың көңілін көтеруге себеп болатын көрінеді. Біздің бір маскамыз бір адамның өмірін сақтап қалса деген ой. Бұндай жақсы жобаны басқа да қаладағы шеберлерге жолдайым. Және осы бұл тек бастамасы ғана, әлі де алда талай осындай тегін маскаларды үлестіреміз деген жоспарымыз бар. Халқымыз тыныш болсын, еліміз аман болсын. Жоба мүшелерінің қатары көбейіп, игілікті істерін алдағы күндер одан әрі жалғастыру ойда. Облысымыздағы көптеген тігін цехтары мен фабрикалары да бетперде тігуді қолға алғаны қуантады. Лұқпан Елеуов, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.